Ассалаумағалейкум. Үшінші сабағымызды бастаймыз, яғни май салу сайтынан дарамат салу есебатын тапсыру. Енді алдыңғы сабақтарда біздер январ, февраль, март айын бір қатар көріп шықтық, әрқандай өзгерістерін бір қатар көрдік. Енді апрель айын тапсырамыз. Апрель айында және өзгеріс болады, яғни бұл әрекетсіз, без движения. Ондай кезде отчет қалай тапсырылады, солар бойынша айтып өтеміз. Онда сабағымызды бастаймыз. Excel файлымызды ашамыз. Так, зарплата. Бұның Telegram каналдан алдыңғы сабақтарда айтылды. Ітібар берген болсаңыз, апрельде ешқандай мағлұмат жоқ. Бәрі біз отчет тапсыру шарт. Отчетта қандай қылып мағлұматларды кіртеміз. Так, бұның үшін сайтқа кіреміз. Так, сайтқа кірдік. Бұның ішінен Антурак каналы отчетность юридический кіреміз. Так, күтеміз. Так, бұның ішінен электронные формы. 111 қатар. Ітібар берген болсаңыз, апрельде уже шаблон өзгерді. Апрель. Азыр біздер мынадан тапсырсақ, апрель айына отчет кетпейді. Соның үшін біздер периодына қарап тапсыруымыз керек. Енді біздердің апрель айына тапсырacak болсақ, апрель үшін өткен ай марттың шаблоны керек болады. Марттың шаблон алдыңғы сабақта айтылды, қалай скачать етіп алатын скрипкасы болады. Яғни онан бір қатар көз жіберейік. Яғни 26 принтерді басамыз, периодқа қараймыз. Міне март. Март, значит, периоде подоходный отчет и скрипканы басасыз да мартқа дейінгі есепталған айлық бойынша мағлұмат аласыз, шаблонды. Әне сол мағлұматты копировать етіп аласыз, ішіндегі мағлұматты, и дальше электронные формы, 111 қатар, уже шаблон отчет әмесі өзгерді 1 апрельден бастап, и соның ішіне кіреміз. Осы жерде апрельді, налог, налогты таңлаймыз, тип расчета расчет, год 26. Так, күтеміз. Так, бұл жерде период таңлаймыз, апрель. Енді сіздің шаблоныңыз бар, мартқа дейінгі мағлұматларыңыз бар. Осы мағлұматты мартты скачать етіп алған уақытта, осыны ішінде мағлұматтың бәрін копировать етіп аламыз. Так, копировать еттік. И отчетқа барамыз да, уже отчеттің даталары өзгерді, енді скачать етіп, тазадан шаблон алып кетуіміз керек. Алдыңғы сабақта шаблонды скачать етіп, ішіне мағлұмат кіртіп, сол шаблонмен кете берді. Енді базы бір уақытларды 3 ай, 4 ай, 6 ай, мыса 1 жылдан шаблонлар өзгеріп тұрады. Соның үшін тазадан шаблон скачать етіп, бұрынғы шаблонда мағлұматты алып, ұсының ішіне ставить етіп шығымыз керек. Так, шаблонды аламыз. Так, ішін ашамыз. Так, шаблон түскен екен. Сол жерге бағана мартта мағлұматты тастаймыз. Енді апрель айын айтып отыр, заданиямызды көріп алайық. Ешқандай мағлұмат жоқ, айлық есепланбаған. Әне соны шаблонда қалай көрсетеміз. Так, түсірдік, міне. Так, 37 500 мартқа дейінгі есепланған айлық. Әне осы жерде нарастающийді қалдырамыз, текущийдің бәрін 0 қылып шығамыз. Құласы текущий айлық жазылмайды, текущий подоход жазылмайды. Міне ұстақ беті шаблон толтырылады. Болған. Файл, сохранить как, обзор. Так, рабочий стол, енді шаблон бар бізде, соң шаблон екі қыламыз. И сохранить. Так, жауып тастаймыз. Мынау тұра берсін.
Так, және бір экзелер бар, мынаны жауып тастайық. Так, және экзеліміз бар, оны жауып тастайық. Енді отчетқа кіреміз. Так, апрель, выбрать файл. Так, шаблонды талайым, шаблон 2. Открыть. Загрузить в отчет. Так, енді ытыбары берің, нарастающий айлық жазылады, текущий жазылмайды. Так, ставка 12 социальный қойылады. Так, мына жерге болса, нарастающий айлық қанша болса, соны 4,1%, яғни 37.500 қоямыз. Қалған жағында отправитті басамыз, ключтің паролін сұрайды, паролін тереміз, отчетымыз кетеді. Бірақ бұл отчетқа картотека қойылмайды. Бұл без движения деген отчет болып есептелінеді екен. Егер январь айынан бастап осы тақлетті кететін болсаңыз, егер 0 болып, декабрьге дейін әмме тарапы 0,0 болып жазылады. Егер апрельге дейін осы тақлетті есептелінеді, декабрьге дейін ешқандай айлықта өзгеріс болмаса, осы тақлетте кете береді. Шаблонда да, отчетта да ешқандай өзгеріс болмайды. Осы цифрлар жазылады. Тек әрбір отчет тапсырғанда тек периодларын өзгертіп тапсыра бересіз. Егер январь айынан бастап бұл фирмамыз 0 болғанда қалай болар еді? Так, ол кезде шаблонды ашамыз. Енді январь айынан 0 болды деп есептелайық. Мысалы, ол без движения отчет болады. Так, сохранить. Так, отчет. Мысалы, январь деп ойлайық, астынан бастап қойып. Так, расчет налога. Так, no. Период таңланады. Тип расчета, расчет. Год 26. Күтеміз. Период январь. Выбрать файл. Шаблон 2. Открыть. Загрузить. Бұл жерде ешқандай мағлұмат болмайды. 0. Бұл енді январь айынан бастап 0 болса, қандай болады? Сол көрінісін айтып баратпан. Мынақа 12 қойыла береді. 0. Ал бұл жерге болса 0-ді қойып кетеміз. Болды. Бұл енді без движения отчет. Осы тақлетте тапсырылады. Так, енді Excel формамызды істеп көрейік. Так. Excel формада онда өзгеріс болмайды, яғни бізде шаблон. Марттағы шаблонды аламыз. Осы марттағы шаблонды осыған тіркеймізді. Апрельге жазамыз. Так, мартты алдыңыз и апрельге таслаймыз да. Копировать етіп. Ұстақлетте болады. Бірақ бұл жерде сол айға тиісті айлығы 0, текущий айлық жоқ, текущий подоход жоқ. Отчетта болса тек нарастающий айлық көрсетіледі. Социальный 12 қойыла береді. Ал мына жерге 37.500. Оған картотека қойылмайды. Етібар берген болсаңыз, қазіргі сабағымызда без движения отчетін көрдіңіз. Егер 12 айда оны без движения болса, әммесі 0 болып кетер еді. Бірақ бұл фирмамызда мартқа дейін айлық есептелінді. Сол мартқа дейін есептелген айлықты декабрьге дейін алып кете береміз. Осымен сабақты жұмақлаймыз. Сау болыңыз.